электр самокаттар техникалық сипаттамасы жағынан мопедке теңеледі екен. Сондықтан бұл көлік түріне арналған жеке дара қағида жоқ. Дегенмен электросамокатпен жүретіндер Қазақстан Республикасының жол жүрісі туралы заңы бойынша толық қанды жүргізуші ретінде міндеттері мен жауапкершіліктері бар. Мәселен, электросамокатты 16 жастан асқандар ғана жүргізе алады. Электросамокаттар велосипедке арналған жол немесе жолақпен жүріп отыруы тиіс. Ал ондай жолдар болмаған жағдайда жолдың оң жақ шетімен қозғалып отырады. Соның ішінде маршрутты көліктерге арналған жолақта бір қатарда жүруі тиіс. Электросамокатпен жолаушыны немесе жүкті тасымалдауға рұқсат берілмейді. Сондай ақ жалпы көлік түрін жүргізуге кедергі жасайтын кез келген жүкті алып жүруге тыйым салынған. Жалпы электросамокаттар жол ережесін бұзған жағдайда Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 615 бабы бойынша жауапкершілікке тартылады. Яғни, 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Жалпы электросамокаттар жол ережесін бұзуына қатысты арнайы статистика жүргізілмейді. Электросамокаттар сағатына 50 шақырым жылдамдықпен жүре алады. Сол себепті қауіпсіздік шараларын жіті сақтау қажет. Бұл электросамокат жүргізушілерінің өз жауапкершілігіне жүктелген. Ал заң бойынша электр қозғалтқышы бар самокат жүргізушілеріне арнайы экипировка кию туралы нақты талап жоқ екен.